Ассалаумағалейкум ағайын. Эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елекеев. Көктем мерекесі халықаралық әйелдер күніне орай бүгінгі хабарымызға Қазақстанның халық артисі, халықаралық байқаулардың лауреаты, Парасат орденінің және мемлекеттік сыйлықтың иегері өздеріңіз сүйікті әншілеріңіз Роза Қуанышқызы Рымбаева ханымды арнайы шақырып отырмыз. Рахмет. Кеше мен осы сөзді ант берген деп айтып едім мен. Роза келіні шығар деп. Мінекі сізге көп рахмет. Біріншіден мінекі Роза Қуанышқызы мына хабар агенттігінің ұжымының атынан мына сізді көді сүйетуге рұқсат. Рахмет сіздерге. Сыйлықтарыңызға көп рахмет. Мен тағы да екі бала өсіп келе жатыр. Оларға бақыт тілеймін. Айтқаныңызға көп рахмет. Осы балдарыңызды қызын көріп, біздің арамызда рахмет. Жібергеніңізді біз әр уақытта қуаныш етіп айтып жүреміз. Рахмет сізге. Енді Әли мен Мәдидің болашағы үлкен болсын дейміз. Айтқаныңызға рахмет. Өзің талай қиындықтарды көрдің, басынан өткіздің. Бірақ екі ұлың қазір бүгінде сен өзіңді қуантып жүр деп мен ойлаймын. Әрине, әрине. Роза, осы 8-ші мартта, 8-ші наурызда бұрын қалай қарсы алып жүретіндерсіздер? Біз тасқын барда атаның. Әрине. Менен сахнаға шыққаныма 37 жыл болды. Осы жылдардың көпшілігінде 8-ші мартта біз сахнада тұрамыз. Мерекелік концерттерде көрермендерімізді, аналарымызды құттықтап ән шырқап тұрамыз. Ертеңде 8-ші наурыз, мен ертең Қазақстан концерттік залында тікелей эфирде 5 сағат 30 минутта бүкіл Қазақстан халқын, аналарымызды мерекелік концертпенен құттықтаймын, ол жанды дауыспенен, және де бұл концертке міндетті түрде менің Әли, Мәди ұлдарым, және де жаңа шығып келе жатқан эстрада жұлдыздары, жұлдыздар фабрикасындағы Әлидің достары қатысады. Сондықтан мен бүкіл аналарымызға, ханымдарымызға ертең мерекелік концерт сыйлаймын. Сахнада тұрамын ертең. От сахнаға қалай шығасыз? Қандай дайындықпен шығасыз? Сахнаға шығу көзімді ашып, мынау ақыл келгеннен бастап, миымда, санамда жүрген дүние. Бірінші класта мектептен бастап, мен сахнаға шықтым мектеп қабырғасында. Одан кейін мектептен кейін музыка училищесінде оқыдым, одан кейін конкурстарға қатыстым, одан конкурстарды жеңіп алып Алматы қаласына келдім 76 жылы. 76 жылдан бастап мен кәсіби сахнада, профессионал сахнада жұмыс істеймін, және де сабақ беремін. Өзімнің айта кетейін, профессорсыз сол. Иә, өзім оқып жүрген Жүргенов өнер академиясында сабақ беремін. Мамандығым бойынша мен театр және кино эстрада актерімін, актер шеберлігінен сабақ беремін. Роза, мен айта кетейін, көрермендер біледі ғой, мен еске түсіріп отырмын. Бірінші рет мынау Сейдулла Байтерек ағамыздың Әлия деген өлеңімен. Иә, әнімен. Елге танымалы болдың. Иә. Одан кейін мынау егемендік алғаннан кейін Наурыз мейрамына байланысты үлкен бір ән шықты. Жыл сайын Наурыз думан талғат. Одан кейін мінекей мына Астана, осында Астана болғалы Астана әніңізбен егемендікті жырлайтын әндер. Осы қазір неге осындай әндер жоқ? Неге қазір осындай жастар жоқ? Жастар жоқ деп айта алмаймыз, себебі жастар көптігінен шығар. Біз кейбіреуін байқамай жатамыз, себебі барлығы бір біріне ұқсас болғандықтан, барлығы бір деңгейде болғандықтан. Халықтың көзіне кім ерекше түседі? Индивидуальность дейді ғой. Жеке дара, ешкімге ұқсамайтын мінез құлқы бар, орындау мәнері бар, әні бар, дауысы бар. Ол сол көптің ішінен сол ғана дараланып тұрады. Сол әнші халықтың көңілінен шығады, жүрегінде қалады. Әрине, ондай әншілер күнде өмірге келе бермейді ғой. Бізде көзін ашқан балалардың барлығы да балабақшада жүрсін, мектепте жүрсін, міндетті түрде мен жұлдыз болсам дейді. Міндетті түрде мен осы оқу бітіргеннен кейін сахнаға шығанда бірінші жұлдыз боламын дейді. Ол болмайды ғой. Ол үшін сен ерекше дарын болуың керек. Ерекше, ешкімге ұқсамайтын деңгейің болуың керек. Өзіңнің музыкаңа, өзіңнің орындап жүрген шығармаңа сен ғана ерекше қасиетіңмен ғана оған жан бересің, мағына бересің. Сонда ғана сен ерекше дара әнші болып халықтың көңілінен шығасың. Сондай ерекшеліктер жетіспей тұрады деп ойлаймын бүгінгі жастардың арасында. Мен айтайын, Роза, мен айтайын, мінекей қазір
көз алдымызда, мен енді біраз жатқа өзімде келдім ғой, кеше Нағима. Иә. Одан кейін Мақпал. Мақпал. Одан кейін Роза, өзің барсын. Иә. Ана Бағдат бар. Бағдат Самединова. Иә, Самединова. Вот қазір сөйтіп біз айта алмаймыз ешкімді. Себебі қазір кездерде мынау телеэкранға шығу, фонограф жазып алып, клип жасау, ол дегеніңіз қазір қолында қаржысы бар, мүмкіншілігі бар, кез келген адам, тіпті сізді де эстрада жұлдызы жасауға болады. Сіз менің студиеме келіп фонограмма жазасыз, сосын маған бір өзіңіздің қаржыңызды бересіз, мен сол қаржыңызға сізге клип түсіремін де, мынау телевизордың экранын сатып аламын да, сізді шығарам. Күніне 5 рет айтасыз, сосын сіз жаңа жұлдыз болып шыға келесіз. Эстрада жұлдызы болып. Сондай қазір жағдай, өкінішке орай. Бірақ соның ішінде нағыз таланттар бар. Нағыз конкурстарды жеңіп, нағыз өнерге лайықты адамдар бар. Енді көбінесе 100%-тің енді бір 70%-ы әрине кездейсоқ адамдар көбінесе шығып атады, бірақ олар уақытша. Уақытша жүреді, уақытша кетіп қалады. Не болмаса біздің қазір көрерменнің өзінің деңгейіне байланысты. Мысалы, кейбір көрермен бір әншіні жақсы көрсе, кейбір көрермен басқа бір әншіні жақсы көреді. Қазір мынау базар дейді ғой, рынок дейді ғой. Иә, кімді сен қалайсың, соны тыңдауыңа болады. Мен бұндайларды мен түсінбеймін. Әрине, мен де түсінбеймін. Мен себебі енді сізді көріп жүрмін талай. Талай концерттеріңізге қатысып жүрмін. Мен айта аламын оның барлығын. Ал менен сондай бір деме шығарады дегенге мен сенбеймін бұған. Қазір көбінесе солай шығуға да болады. Мен білмеймін. Мен соған... Ондай жағдайлар бар. Кім үлкен ұлыңыздың осы таңдауы сіздің ықпалыңыз болды ма, болған жоқ болсаған байланысты? Біз папасы екеуміз бала кезінде Әлиге физика-математика мектебіне береміз. Тіл мектебіне береміз. Келешек осы ағылшын тілін білу керек, орыс тілін білу керек деген үлкен бір сондай жоспар қойғанбыз. Бірақ сол мектепке бір ай қалған кезінде балам айтты, мен мама міндетті түрде музыкаға барамын. Оның ішінде мен фортепианоға барамын. Деп өзі сондай бізге өзінің ойын айтты, тек қана музыка мектебіне барамын деген өзі шешімге келгенін айтты. Сондықтан біз Байсетов мектебіне 7 жасынан бастап апардық. Бірінші класта оқып жүрген балалар 2 жыл дайындық жасайды Байсетов мектебіне бару үшін. 5 жасынан бастап, 6 жасында подготовительный деп оны өтеді. 7 жасында бірінші класқа конкурс арқылы өтеді. Менің балам оның ешқайсында өтпей бірден бірінші класқа барып, сол өзімен бірге оқып жүрген, дайындалған балалардың барлығын қуып жетіп, осы мектепті 12 жыл оқып, қызыл дипломмен бітірді. Және де басқа сабағы да, мына пәндерден де 5, музыка жағынан да 5, қазір қызыл дипломды фортепианода ойнайтын кәсіби музыкант. Сонымен қатар қазір өнер академиясы, Жүргенов атындағы өнер академиясының эстрада факультетінде 3-ші курс студенті. Ол өзінің таңдағаны. Одан кейін кіші ұлым да ойладым, оны да сол математика, біреуі енді музыкант болды кеттен, екіншісі бір басқа бір ғылым жағына барсын деген ойменен оны да дайындап едім. Жоқ, мама, мен Әлияға қай мектепте оқиды, мен Әлиямның мектебіне барамын деді. Сондықтан екеуі де қазір сол фортепиано, екі фортепианистпенен менің бір семьяда тұрып жатырмыз. Құрметті көрермен, сұрағы бар екен, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Роза ханым, мерекеңізбен. Рахмет, бірге болсын. Мен сізден сұрайын дегенім, осы сіз екі ұлыңыз бар. Алла қаласа, ол кісілер болашақта семья құрады. Міндетті түрде. Зар таңдаған уақытта қандай аналық ақылыңыз айтатын едіңіз, соны білгім келеді. Рахмет сіздерге, тағы да мерекеңізбен. Менің ұлдарым зар таңдаған кезде әрине өзінің мамасына ұқсаған қызды таңдайтын шығар деп ойлаймын. Себебі көргені мен, туғаннан көргені мен. Сондықтан мен ойлаймын, енді ақылды қыз таңдаса, өзінің шын жүрегімен сүйіп таңдап балаларым бақытты болса, бізге ата-анаға одан басқа не керек? Менің ойымша баламның өзі таңдау керек. Бақытты болғанын ғана қалаймын. Кімді алып келсе де, екеуі бақытты болса, мен бақыттымын. Ал осы адамның бойында қандай қасиетсіз жақтыртпайсыз? Өтірік сөйлеу дегенді жақтыртпаймын. Өтірік сөйлеу? Иә, себебі біздің өнер жағынан алсақ, өтірік әншілер көбейіп кетті. Сондықтан мен өтірік әншілерді халықты бұзып жүр деп санаймын. Ал осы сөзіңізге байланысты әріптестеріңіз, інілеріңіз, сіңілеріңіз ренжімей ме сізге? Ренжитін де шығар, себебі жиі айтып жүрсіз. Мен осы сұрақты мен қоймайын деп едім.
мен тура айтатын адаммын. Содан кейін олардың алдында әрқашанда өзімді кәсіби деңгейге сәйкес көрсетемін. Мен ешқашанда олардың алдында фонограммамен ән айтпаймын. Мен ешқашанда халықты алдамаймын. Сонда халық өзінің бағасын береді. Ол міндетті түрде тірі дауыс, жанды дауыс, фонограмма емес. Шынайы өнеріңді сен үшке, үш бағасын айтып тұрсың ба, төрт бағасын айтып тұрсың ба, сен шынайы өзіңді көрсетіп тұрсың. Ал енді фонограмма жазып алып, халыққа шығып өзін жұлдыз санайтын біз әншілер көбейіп кетті өкінішке орай. Және де олардың концерті бізге қарағанда өте жиі болады. Бір айдан кейін қайтадан концерт беріп атады, себебі ол өзі ән айтпайды ғой, ол фонограммамен аузын ашады. Фонограмманы жазып алады да халықтың алдына шығып, ұялмай тұра береді. Сонда әншілер көбейіп кетті өкінішке орай. Бізде қазір ай сайын концерт беретін әншілер бар ғой. Иә, ондайлар. Ондайлар көбейіп кетті соңғы. Олар мына бірақ мен шын айтайын, оларға барушылар да көп емес. Көп. Өкінішке орай көп. Да. Тағы да біздің көрерменнің сұрағы бар екен. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Айта беріңіз, айта беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Роза ханымға бір мына мейрамындағы ақтөбеліктердің атынан бір тілек бере жіберейін деп едім. Айта беріңіз. Саламатсыз ба, Роза апай? Саламатсыз ба? Мен өте қуаныштымын сізбен сөйлесіп отқаныма. Мен Дүйсенқұл Шалғынбай деген Ақтөбе қаласынанмын. Иә, айтыңыз. 90-шы жылдарда Қазақстан өзі жаңа ғана тәуелді болып жатқанда сіз Қарақтақ деген ауданға келген едіңіз. Иә. Сонда мен қасыңызда болдым, бірақ сөйлесуге мүмкіндік болған жоқ еді сізге. Бірақ мынау осы сізбен сөйлесіп отқаныма өте қуаныштымын. Рахмет. Атынан тілегіңіз бар ма, айтыңыз енді. 8-ші март. Бізде уақыт көп емес, Розаны таниды азаматтар көп. Сондықтан тілегіңізді айта беріңіз. Не қылды енді, мына өнерде солай жұлдыз болып жүре беріңіз, Роза апай. Рахмет. Рахмет. Сізді бәріміз сүйеміз. Рахмет. Басқа ештеңе айтпаймын, деніңіз сау болсын, мына бала жаңарған жапырақтарыңыздың рахатын көре беріңіз. Айтқаныңыз келсін, сізге де тек қана бақыт, жақсылық тілеймін өміріңізде. Біз Ақтөбе қаласына талай барғанбыз, әлі барамыз да гастрольдік концертпенен. Кездесерміз. Роза, мен осыған байланысты бір сұрақ қояйын, ыңғайсыздау сұрақ. Мына Батыс Қазақстан облысына жиі барып жүрсіздер ғой. Жиі деп айта алмаймын. Ақтөбе. Барамын. Иә. Yeah. Барамын келешекте. Ал мына жақын арада бір теледидарда бір әңгіме естідім. Астана каналы ғой деймін. Бір ірік салады адамдардың арасына. Иә. Yeah. Батыстар өздерінше бүлінгісі келеді деген бір әңгімелер. Сіз сондайларды көріп жүрсіз бе, естіп жүрсіз бе? Мен жалпы осы Алматыға келгенімше осы 76 жылдан бастап ру деген не? Иә, жаңа осыны тастайын деп едім. Жаңағы ұлы жүз, кіші жүз деген не, ру деген не, мүлдем білмейтінмін. Одан кейін Алматыға келгенде осындай әңгімелерді естідім де, бір жылдан кейін жаздық отпускіға ауылға барғанымда мамамнан сұрадым. Мен елдің бәрі сондай әңгіме айтқан кезде не айтарымды білмей, менің руымды айтшы, менің жүзімді айтшы деп. Содан кейін барып білетін болдым. Бірақ енді мен ойлаймын, ол қате ұғым деп ойлаймын. Руға дүниеге бөлінді. Сіз бір сөзді айтқансыз, трибализмге мен қарсымын деп. Қарсымын, себебі мен ойлаймын, өнер жұлдыздары бір-бірін неге қолдап жүреді? Себебі бір-бірінің ең бірінші өнері жақындатады. Ол тіпті өзінің ауылының баласы болсын, оның өнері маған ұнап тұрса, менің бауырым мысалы, мен оның өнеріне неге қамқор болмасқа? Жас мысалы әншілерге, жас жұлдыздарға. Ол сондықтан ондай әңгіме шығады, өзінің ауылын тартып атыр, өзінің руын тартып атыр деген ол қате ұғым. Менің ойымша қазіргі өнерге жүрген жұлдыздардың барлығы бір-бірінің өнеріне деген құрмет арқылы бірігіп жүр. Бүгінгі күнде сізде осы қоғамда қандай мәселе ойландырады? Қоғамда проблема көп қой, шынын айтсақ. Соның барлығы әрине жүрегіңді ауыртады, кейде жақсылығы қуантады. Енді азамат ретінде, адам ретінде мен өзімнің тікелей жұмысымда таза болғым келеді. Өзімнің тікелей жұмысымды сапалы көрсеткім келеді. Мен өнерім арқылы осы біздің Қазақстанның халқының мәдениетіне, өмірге деген көзқарасына өзімнің үлесімді қосқым келеді. Мен өнеріммен халыққа осындай өзімнің керектігімді, менің өнерімнің қажеттілігін сол түсіндіргім келеді. Енді Құдайға шүкір, мен 40 жылға жақын сахнада жүрмін. Менің концертім әрқашанда аншлаг, әрқашанда менің өнеріме, шығармашылығыма қызығушылық бар. Яғни менен бір жақсы, дұрыс дүние естігісі келеді халықтың. Себебі әр концерттен кейін халықтың өзінің ойы болады ғой. Осы биыл дұрыс барым ба, қате ме дегендей. Сондықтан мен жыл сайын халықтың алдында есеп беру концертін өткіземін.
жыл сайын көктем шақырады, мен шақырамын. Не болмаса Наурыз думан. Биылғы концертім міне көктем шақырадым. Астана қаласында ертең 8 март, 8 Наурыз аналарымызға Роза шақырады. Мысалы, соған ертең аналарымыз келіп тыңдайды. Міндетті түрде жаңа бағдарлама, жаңа әндер. Бүгінгі менің әншілік формам, орындаушылық формамды мен жыл сайын көрсетіп тұруым керек. Сонтан жыл бойы дайындалып осындай есеп берем. Тағы да телефон сұрақ бар екен. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Айта беріңіз. Айтыңыз, айтыңыз. Алло. Тыңдап тұрмын. Е, тезірек. Алло. Да. Е. Тезірек сөйлеңіз. Алло, бар. Роза. Е. Айналай. Айтыңыз тезірек. Алға тапы жүрген, бірақ үлкен қайрат керісің ғой, бақытты бол. Рахмет. Екі балапаның қызығын көр. Айтқаныңыз. Мен келе жатқан 8 мартын құтты болсын. Бірге болсын, апа. Балқашта мына үлкен батырана Құрсан деген кісі звондап тұр сізге. Мына 8 мартын құттап. Рахмет, апа. Балқаш қаласында да мен талай концертпенен болғанмын. Балқастың мәдениет үйі өте әдемі. Әдемі сұлу. Әдемі. Мына дыбыс жағынан, акустика жағынан маған өте ұнайды. Сондықтан бұйырса, Балқашқа да шақырсаңыздар, концертпенен келем. Роза, жаңа қоғам мәселесін көтердік қой. Енді осы мына Григорий Мачыркин көтеріп жүрген мәселесін естіген шығарсыз, әйелдердің жасын ұлғайту. Мен ойлаймын, әйелдерге ол жағынан кішкене кеңшілік беру керек. Себебі әйелдің организмі енді ер азаматтармен салыстыруға болмайды. Әсіресе мына өнерде жүрген, мысалы, балет, цирк өнерінде жүрген мысалы әйелдер, олар енді 60 жасында Джульеттаны билемейді ғой. Айтпа деймін. Вот, сондықтан мен ойлаймын, бұл жағынан кішкене әйелдерге кеңшілік бер. Егер жағдайы дұрыс болып тұрса, формасы дұрыс болып тұрса, әйел 60-қа дейін сахнада жүре алады. Егер де денсаулығы болмаса, ол ертерек кетуге құқығы бар деген әйелдерге менің ойымша. Олар бала тәрбиелейді, олар семьяны қарайды. Олар одан кейін немересін тәрбиелейді. Енді әйелдің өмірдегі жалпы жұмысы енді орны ерекше ғой. Көбірек қой біз сіздерге қарағанда үй жұмысы, бала тәрбиесі біздің мойнымызда. Сондықтан әйелдерге выбор беру керек те. 55-ке кете ме, 60-қа кете ме, күші жете ме, жетпей ме? Иә. Бірақ шынында да кез келген әйел, азамат көбінесе жұмыста жүргенді жақсы көреді. Себебі жұмыста жүрсе, ол формада жүреді. Ол елмен араласады, ол коллективте жүреді, ол производствода жүреді. Әрине, кейбір әйелдер кеткісі келмейді ерте пенсияға, а кейбір әйелдер денсаулығы болмайды. Сондықтан олар ертерек кетуіне рұқсат беру. Менің ойымша, үкімет бұл жағынан ойлану керек. Роза, жолдасыңа кім ұқсас? Мәди ме әлде Әли ме? Әрине, Әли. Әли ұқсас. Әли ұқсас. Бірақ өнер жағынан менің де, енді әрине менің де қаным бар ғой. Әлидің қанында менің де темпераменті, менің характерім ол да бар Әлиде. Менің еңбекқорлығым бар. Бірақ папасында да сондай болған. Папасы көбінесе руководитель дейді ғой мына. Менің көркемдік жетекшім, дирижерім болатын. Ал орындаушылық жағынан талмай еңбек ету, іздену ол мен жағынан берілген Әлиге. Мәди өзім, бірақ Мәди қазір кішкентай, оны қазір міндетті түрде осындай болады деп айтуға болмайды, өзгереді. Қазір 13 жасында Әлиге қарап өсіп келе жатыр, мамасына қарап өсіп келе жатыр. Жалпы Мәдидің дарындылығы өте 100% дарынды. Абсолютно слух деген бізде музыкада бір термин бар, оныңы абсолютно слух. Сондықтан шығармашы ретінде, орындаушы ретінде мүмкін жоғарыда тұратын шығар Әли екеумізге қарағанда. Бірақ мінез құлық деген бар, адамның характері деген бар. Оның барлығы ықпал етеді келешекте азаматтың өсіп жетілуіне. Көреміз, уақыт көрсетеді. Тағы да көрермен сұрағы бар екен, тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Тыңдап тұрмын. Иә, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Роза, сәлематсіз. Сәлематсіз ба? Мына Өскеменнен сіздің жерлестеріңіз атынан шын жүректен мына 8 Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Рахмет, бірге болсын. Сізді жақсы танимын. Ақиқаның жақсы достарымыз сол Жарым ауданынан. Ылғи тойда бірге болып жүрміз. Ал сұрағыңыз бар ма? Қоя беріңіз. Тасқынның көрмеген қызығын көріп, әлеңіз бен мәдеңіз көз қуанышы болып өсе берсін. Мен Роза, сізге қояйын деген мынандай бір, біз білеміз алтын арфиді алғанда біз марақайымыз аспанға атып қуанып жылап еңіреп сондай қатты тілектес болғанбыз. Енді мен айтайын дегенім, сіз қазір қандай композиторларды мойындайсыз? Осы Сейдоллағамыз сияқты, Әсет Бейсеуғағамыз сияқты, бір әндер дүниеге келмей жатқан сияқты ма?
біз бұрынғы сіздердің ветерандарыңызды керемет тыңдаймыз, әлің күден жақсы көреміз, Шамшағаның әндерін орындайсыз. Енді бір мен ойлаймын, мен композиторлар сіздің... шықса екен, сіз қазір кімдерді мойындайсыз? Мен сізге айта кетейін, менің концертіме келсеңіз, мен тек қана Сейдолла емес, мен Талғат Сарбаевтың, Нұрғиса Тілендиевтің, Әсет Бейсеуевтің, Еркін Ынтықбаевтың, Бақытжан Қажымұхановтың, Сәкен Ынтықбаевтың, Дүйсенхан Сыздықовтың, Болат Борановтың әндерін орындаймын. Сондықтан концертке келіңіз, музыка тек қана бір сарынды, бір ғана композитордікі болмау керек. Әр түрлі мәнерде, бүгінгі күннің ритміне сәйкес, бүгінгі күннің характеріне сәйкес те музыка болу керек. Және де музыка тек қана қазақи болмау керек. Музыка дегеніміз ол кең көлемді дүниеде, бүкіл дүние жүзінде түсінікті, ешқандай переводтың, аударманың керек жоқ, тек қана нота менен орындалатын дүние. Сондықтан менің репертуарымда әртүрлі композиторлар орындалу керек. Ал тек қана Нұрғисаны, тек қана Әсет Бейсеуевті тыңдаймыз деген көрермендер, олар тек қана сол композиторлардың концертіне бару керек. Ал менің концертіме келсеңіз, бүгінгі күннің музыкасын тыңдайсыз. Бүгін әртүрлі характер бар, әртүрлі адамның өзінің типі бар, сол сияқты музыка да әртүрлі. Сондықтан тыңдаушылардың диапазоны, ұғымы кең болғаны дұрыс музыканы. Біз тек қана эстрада емес, классиканда, халық музыкасын тыңдауымыз керек. Керек десеңіз, менің өзім органның музыканы, полифонический музыканы, симфонический музыканы көп тыңдаймын. Роза, жақын арада осы бізде, осы біздің теле орталық деді ғой. Иә. Үлкен бір жиналыс өтті, ондағы үлкен мағанасы бұл жиналыстың балалар үйі көбейіп жатыр деген. Өкінішке орай. Балалар үйі. Өкінішке орай. Сол неге осыларды қазақтың өздері неге тәрбиелемейді? Мен ойлаймын, патронатты воспитание дейді ғой. Білемін. Осыған осы мәселені Аружан көтерді. Иә. Сайын. Одан кейін мына біздің Арман Шорайып деген азаматтар. Иә. Кеше осыған қосылды Дариға, қосылды. Иә. Соған сіздің өзіңіздің пікіріңізді білейін деп едім осыған байланысты. Мен ойлаймын, мына қазақта бір ата заманнан келе жатқан бір дәстүр болған. Жетімдерін шетке жібермей, өздері тәрбиелеу деген сөз. Мысалы, әкесі қайтыс болды, шешесі қайтыс болды. Неге туған туысқандары ол балаларды жетімдеріне жібереді? Мысалы, ағасы қайтыс болса, кезінде інісі үйленген жеңгесіне, мысалы. Сол сияқты мен ойлаймын, осындай дәстүр қайтадан қозғалса, біздің үлкен апа әжелеріміз, аталарымыз не үшін отыр? Жоқ, бұл баланы шетке жібермек, асырайық өзіміз деп, әр семья, әр әулет өзінің баласын, өзінің немерелерін интернатқа, детдомға жетуге жол бермеу керек. Сонда жетімдер үйі де азаяды. Сол балалардың жетімдер үйінде туысқандар бар емес пе? Неге олар қолдарына алмайды? Не сонда бір баланы өзі тәрбиелеп өсіруіне жағдайы жетпей ме? Сол бір бөлке қара нанды бүкіл семья болып жеп, ана балаға да бір үзімін беруге болады ғой. Мен мысалы, біздің семьяда сондай дәстүр. Менің күйеуімнің ағасы қайтыс болды, жеңгеміз қайтыс болды менің абысыным. Мен соның екі қызын өзім қолыма алып, өзімнің күйеуім тұрмысқа шығардыңыз. Екеуін де шығардым. Мен өзім тәрбиелеп өсірдім. Білім бердіңіз бәріне. Оқыттым, жоғарғы білім бердім. Мамандығы бойынша жұмыс істеді ол қыздар. Екеуінің де құдаларын қарсы алып, мен екеуін де жаңағы нелен киімдерін беріп, жаңағы не дейді Құдай-ау, қазақтың жаңағы приданы беріп, екеуін де қазір екі жерге мен құдағымын. Мысалы, солай болса мен ойлаймын, жетімдер азаяды деп ойлаймын. Рахмет, Роза. Бүгінгі Қозғарастың қонағы болған Қазақстанның халық әртісі, халықаралық байқаулардың лауреаты, мемлекетшіліктің және парасат орденінің иегері, сүйікті әншілеріңіз Роза Қуанышқызы Рымбаева. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ұмытпаңыздар Розаның концертіне қатысуға. Ал сізді құттықтаймын. Көп рахмет сізге. Шақырғаныңызға көп рахмет.